Айтыстың шартын өзің біліп тұрсың, екеуміздің біреуміз жеңу керек. Күйеудің салтын сосын білесің ғой, қайнағанның ығына көну керек. Қысқасы күйеу бала ұшу керек, қайнаған тұғырына қону керек. Алаңдама, бір жұмыс тауып берем, менен де болсын саған тегін көмек. Ол үшін қарындаспен хабарласып, ұзақ жолға қамдана беру керек. Мақтаралда басталды мақта терім, биыл бізге молынан өнім керек. Қайнағаңда уақыт жоқ көріп тұрсың, 19 облысты жеңу керек. Шынарбек енді саған такси ұстап, жеделдеп Жетісайға желу керек. Бұл жерде қайнағаңмен салғыласпай, қайын жұрттың мақтасын теру керек. Бәрі бір қайын жұрттан безбейсің ғой, өйткені өсу керек, өну керек. Сол мақтаның жатсын ғой көрпесінде, көрпеге де еңбекпен ену керек. Жатып ап рахатын көре бермей, мақтаның бейнетінде көру керек. Ау қайнаға келдің қара, таудан асып, таудан асқан бұлтпенен араласып. Әңгімеңнің қарасақ ауанына адамның бірісіз ау дауға қашық. Биыл бізге мол өнім керек қой деп мақтан айтып отырсыз бауға қашып. Жетісайға жедел жет деп айтады, аяғыңда асығыс жолға басып. Оңтүстіктен келгенің көрініп тұр, айтысты бастап жасың саудаласып. Есеппенен айтылып топта термең, баладай мәз боп отсың сотқа берген. Сіздердей ағалардың арқасы ғой, біздерге күйеу деген атта берген. Қиясына қондырған қарындасын ғой, басымызға баянды бақта келген. Қайын жұрттан көп екен үйренерім, таныстырып отырған көп қатеммен. Аламанның алқасында отырса да тірлігін шығармай тұр көп қаперден. Мен барып мақта теріп өз қалып, айтсам деп кеудесін сапта керген. Жұмысшы жалдауға да болады ғой, $50 беретін жоқ па теңгең. Пысық қой менің қайын ағаларым, бастарына жұлдызды шақта келген. Өзінің аузыменен орақ орып, күйеудің қолыменен мақта терген. Ау жаныңды арашалап жабырқаудан, жөндебен үлкендердің бабын тауған. Қайнағаңмын деп қатайып отырсын ғой, құтылмайсың дегендей қарымтамнан. Күйеудің қызметін білесің деп сүйекке салып отқан ауыр таңбаң. Өзіңізде осы елдің қызын алып азаматтың бірісің бағын тауған. Алматы мен Албанға күйеу болып теңіңді таппап едің Тәңіртаудан. Маған тегін жұмыс тауып беремін деп адамды жалықпайсыз Жарылқаудан. Мақтаралды айтам деп масаттанып, Жетісайды айтам деп жағың талған. Егістік тек сіздердің жақты емес қой, бізде де күздік науқан қауырталған. Бұл жақта да жұмыс қатты жүріп жатыр, бұрын жинап алсақ деп қалың қардан. Қайын жұртты қатты ойлайтын күйеу болсаң, айнымай бойға біткен барын таңдан. Соншалық жаның ашып бара жатса, картоп теріп қайтсаңшы, нарын қолдан. Мен сені жүйрік десем желетім бең, жаманаттай тістелеп тебетім бең. Баланы бір байқайын деген едім, мақтаны термейтім бең, теретім бең. Қайын жұртқа қызмет қыл деп едім, сен апарып арбаға жегетім бең. Төс жегізген жұртыға апырая төсіңді осыншама керетім бең. Сүйекке таңба салдың деп қояды бұл сөзді айтып отсың не бетіңмен. Қарындаста мәз болып қалар еді, соншалықты оны да сөгетім бең. Сүйегі сол елдікі емес беді, сүйекке түскен таңба көретім бең. Үш жұртыңның біреуі қайын жұрт қой, 3 күнге барып қайтсаң өлетім бең. Хабарың азау деймін көнеменен, алыстау күйеусің ау өнегеден.
Нарынқолды бір барып көріп кет деп, қайын жұрттың картобын теріп кет деп, салғыласып отырсың неге мемен? Албандардан аянар ештемем жоқ, бер деген нәрселерін бере берем, тер деген нәрселерін тере берем. Қаз десе бұрқыратып қаза берем, көм десе бұрқыратып көме берем. Әгигәгім, әгигәгім. Шынарбек тарта тұрса сәлат басын, Нұрлыбек жырын әрмен сабақтасын. Айтпағым елдің менің мәселесет, ақыры ел алдына кеп отқасын. Мақтаны матағылар заводтар жоқ, 90-шы жылдары таратқасын. Матаны киім қылар фабрика жоқ, мейлі күлсін күндесін мазақтасын. Ат төбелі қырғыздан киім алсақ, ол біздің қар ормандай қазаққасын. 30 жылда шығардық жалғыз тәжик, үкімет оған көзін алартпасын. Қар алтыны қолында ұстағанның, ақ алтыным аузында тістегеннің, сондықтан көп елдерден әл артасың. Жаңа Қазақстан деп жатырмыз ғой, жаңарту керек бәрін жаңартқасын. Ол үшін туыстаған тура билер, туысқан туғандарын жолатпасын. Қазақтың қазыналы мол байлығын қыздардың жасауы ғып таратпасын. Құдайым енді жаңа Қазақстанды күйеулердің қолына қаратпасын. Әгигәгім, әгигәгім ай. Бауырым айт отыр жағдай қалай, айтулы іш қоңырдай атырапта. Тірлігі баяғыдай боп жатыр ма, талай тұлға тудырған топырақта. Кәсіпкерлер кәсібін түзетті ме, сатқандарын қайтадан сатып аппа. Қаскеленде тұратын бажанғалай, дәрігерлер денсаулығын бақылаппа. Жанталасып жатырма менің жездем, соңғы жүріс қалғандай шақыматта. Шынарбек ауылыңда не жаңалық, Шамалғанның шалдары бақуатпа. Әгигәгім, әгигәгім ай. Жол бер деп айтқан жаңа сен емеспең, көз алдымда отыр ғой кетіп есің. Келіншегіңнің сүйегі біз жақтан деп, несіне тойдың сәнің кетіресің. Келін ененің топырағынан деген сөз бар, осыны білмегенің бетің есін. Қотыр менен соқырды ұйқастырып, көбік сөздің ішінде көпіресің. Алдыға Нұрлыбектей тастап бекті, Түркістаннан ерекше састап кепті. Шумағының соңынан қуамын деп, ұйқасыңның біраз босқақ бетті. 19 облысты жеңгем деп, сөзі шапшақ арманы асқақ бопты. Көм десе көме берем деген сөзін көкөйге күдік тойлар тастак бетті. Қайын жұртқа барғаның қауіпті екен, пиғылыңды ашқаным жақсақ бопты. Көмбенің қайда екенін көре салып, қайын жұртты көмуді бастак бетті. Құдаңызды сұрасаң ода мықты. Сырқатталып қалғаны ол да рас, еміздеп дәрігерге қаралыпты. Жездеңізбен әпшеңіз той жасаған жинабап бар палуанмен бар алыпты. Сол кезде көкпар тартып жүрдіңдер ғой, жездемізден көрдік деп ағалықты. Құдаңды да құдайдай сыйламаппен сөзді елге қатты таралыпты. Өмірді Шымкентте сүреміз деп қолдан жасап едіңдер даналықты. Құдаң менен жездеңнен бақтайғанда танытып отырсыңдар балалықты. Керуеннің кер айналған уақытында қайнағамның қабағы қабарыпты. Шамалғанның шалдарын іздейміз деп Нұрлыбектер қолына шамалыпты. Күйеуге кезек берсең желіп кетет, мақ демес масақ сөзді теріп кетет. Бегарыстар Айбекке бәйге берсе, бәйгесін қайын жұртқа беріп кетет. Ал мынадан оққаным жәрдем емес, бәйгеңді берем десем келіп кетет. Қотырат соқыратты қазақ айтқан, баба сөзін ұқпаған сөніп кетет.
Абайлап сөйлейсің ау күйеу бала, аңдамаған ауырмай өліп кетет. Қайын жұртты жерлеуді бастады деп, сөзді бұрма бекерге неріп кетет. Картоп қазып бер деген сен емес пең, әзілдесең әзілде ерек бетек. Сіздің жақта білмеймін, біздің жақта қазу мен көмір қатар болып кетет. Мысық құрлы миың жоқ күйеусің ау, жел сөзбен жеңемін деп желік бетек. Адам түгіл мысықта айналайын, қазған жерін көрсетпей көміп кетет.